Дұға мұсылманның қаруы дегендей, жаратқаннан үнемі мінездің көркем болуын сұрап, дұға тілеу керек. Сәл нәрсеге ренжіп, адамдарға үнемі шамданып жүру денсаулыққа да, рухани жан дүниемізге де зиян. Хадистерде нағыз батыр соғыста жауын жеңген емес, нағыз батыр ашуы қатты қысқан кезде өзін ұстай алған адам делінген. Әзілдеп болсын өтірік айтпаған адам жәннатқа кіреді дейді хадисте. Үнемі шындықты ғана айту адамды сенімді, аманатшыл тұлғаға айналдырады. Күлімдеп жүрудің сүннет екенін жақсы білеміз, ал күлуге келсек, пайғамбарымыз аузын ашып қатты күлмейтін, даусы қатты да емес, бәсеңде шықпайтын, өзіне қатысы жоқ нәрсеге араласып, сөз шығындамаған.